Сенің жасың нешеде деп орыс тілінде қалай айтамыз? Кеттік! Сіздің жасыңыз нешеде? Сколько вам лет? Сенің жасың нешеде? Сколько тебе лет? Ол баланың жасы нешеде? Сколько ему лет? Ол қыздың жасы нешеде? Сколько ей лет? Біздің жасымыз нешеде? Сколько нам лет? Олардың жасы нешеде? Сколько им лет? Дәл осы сөздерді жаттап алсаңыздар, орыс тілінен адамның жасын қиналмай сұрай аласыздар. Назарларыңызға рахмет! Спасибо за внимание! Біздің YouTube каналымызға тіркелуді, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.